Бүгін Талдықорғанда көркем сөз оқу шеберлерінің Оралхан Бөкей атындағы 14-ші республикалық байқауы тәмамдалды. Сөз сайысына 14 облыс пен Астана және Алматы қалаларынан 16 үміткер бабымен бағын сынап, өлең өріп, өрелерін байқатты. Байқау Қазақстан халқы тілдерінің 14-ші республикалық фестивалі аясында ұйымдастырылды. Жылда елордамыз Астана қаласында өтетін байқау былтырдан бері ел аралап жүр. Мұндағы мақсат қатысушылардың шығармашылық танымын арттыру, әр өңірдің әдебиет майталмандарын зерттеп білуге, зерделеуге ықпал жасау. Жер жаннаты Жетісу болса, ақын-жырау, жазушы, драматургтермен әйгілі өңір. Қазаққа Сүйінбайдай ақынды берген, Жыралыбы Жамбылды берген, мына қазақ поэзиясының құлагері атанған, жансы көріп туған қазақ поэзиясының хан тәңірі атанып жүрген Мұқағали мен осы балалар әдебиетінің классик Бердібек Соқпақбаев сияқты үлкен қаламгерлер туған өңір. Осы өңірде осындай конкурстың өтуі өте бұл жақсы нышан. Байқау үш кезеңге бөлінді. Алдымен қатысушылар прозадан үзінді оқыды. Екінші тапсырмада драмалық шығарма, үшіншісінде өлең оқудан сайысты. Дауыс мәнері, сахналық киімі, талғамы мен мәтінді оқу шеберлігімен Алматы облысынан қатысқан Жаслан Кітапьянов топ жарды. Монологта шыққан кезде қиын түсі микрофонсыз шықтым. Мына зал ол микрофонсыз неге лайықтанбаған? Сондықтан ана аяғына соңына қарай дауысым жетпей, сол жағынан біраз балым төмендетілді деп ойлаймын. Дәл осы байқауда былтыр да бас жүлдені Алматы облысының өнерпазы жеңіп алған болатын. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қасторғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысынан.